Мифедронды аузына жасырған Қостанай облысының полиция қызметкерлері Рудный қаласында есірткі жасырумен айналысып келген тұрғынды ұстады. Күдіктіден салмағы 29 граммнан астам мифедрон тәркіленді. Қолға түскен кезде ол синтетикалық заттың 18 зип пакетін түкірді. 39 жастағы ер адамның пәтерін тексеру және тінту кезінде жабысқақ таспамен оралған тағы 111 ұқсас пакет табылды. Бұл жағдай бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктінің кінәсі дәлелденсе, есірткіні аса ірі мөлшерде сақтаған үшін оның бар мүлкі тәркіленеді. Тағы 10 жылдан 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылады.